Қайырлы кеш, ардақты ағайын. Арнай эфирінде апталық шолу бағдарламасы. Сіздермен бірге Мағжан Ахмадина және бүгінгі хабарымызда. 30 жылға жуық уақыт елімізді басқарған Нұрсұлтан Назарбаев өз еркімен президенттік өкілеттігін тоқтатты. Оның орнына уақытша Қасым Жомарт Тоқаев келіп, халық алдында адал қызмет етуге ант берді. Өңірдегі көктемгі дала жұмыстарына әзірлік пен су тасқынының алдын алу бағытында атқарылған шаруалар. Осы шаралардың жүзеге асырылу барысын облысымызға жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Жеңіс Қасымбек байқады. Жыл басы наурыз келіп жетті. Солтүстік қазақстандықтар ұлық мерекені қалай атап өтті? Осы аптада елді елең еткізген жаңалық Елордадан жетті. Наурыздың 19-ы күні еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев халыққа кезекті үндеуін жолдады. Онда елбасы өзінің өкілеттігін доғару жайлы хабарлады. Яғни президент мерзімнен бұрын отставкаға кеткендігін жеткізді. Бұл оңай шешім емес. Биыл еліміздің ең жоғарғы лауазымдағы қызметімді атқарып келе жатқаныма 30 жыл толады. Халқым маған тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш президенті болу мүмкіндігін берді. Кеңес империясы құлаған сәтте біздің саясатымыз бен экономикамыз құлдырап қалғанын білесіздер. Ел ішінде қобалжу менен түсініксіздік жағдай орын алды. Ішкі жалпы өнім екесе қысқарды. Азық түлік пен халық тұтылатын тауарлардың тапшылығы айқын сезілді. Бір мезетте ірі зауыттардың бәрі тоқтап қалды. Дүние төңкеріліп кеткендей көрінді. Бұл сынақ болатын. Біз ол сынақтан сүрінбей өтіп, дамудың қазақстандық жолын салуға белсене кірісіп кеттік. Біздің үш тұғырлы міндетіміз болды. Нарықтық экономика құру, тоталитарлық идеологияны жүйені бұзу және қоғамның барлық институттарын жаңғырту болды. Біз мұны заманауи демократиялық мемлекет Қазақстан Республикасын құру үшін жасадық. Біз әлсіз экономикамен және жағдайы жоқ азаматтармен демократиялық институттар қалыптастыру мүмкін болмайтынын түсініп, экономиканы дамыту және азаматтардың әл-ауқатын арттыру ісіне баса мән бердік. Соның нәтижесінде экономикасының көлемін 15 есе, халықтың табысын 10 есе доллармен есептегенде арттырып, кедейшілік деңгейін 10 есеге жуық немесе 3%-ке жақын қысқарталық. Біз 2007-2012 жылдардағы ауқымды әлемдік қаржы дағдарысын қоса алғанда кездескен қиындықтардың бәрін ешкімнің көмегінсіз және табысты еңсере білдік. Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен еліміз аяққа нық тұрып қана қоймай талай белестерді бағындырды. Сондықтан болар жұртшылық мұндайды күтпеп еді. Осындай шешімді қабылдау тұңғыш президенттің өзіне де қиын соққан хақ. Оны өз үндеуінде де ашық айтқан елбасы кезек жастарда дегенді де тілге тиек етті. Сол күні ақ уақытша ел басқаратын адамның да есімі белгілі болды. Ол парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев. Ал келесі күні, яғни наурыздың 20-сы, Қазақстан Республикасы парламентінің бірлескен отырысы өтті. Алқалы жиында Қасым Жомарт Тоқаев конституциямызға оң қолын қойып, салтанатты түрде ант беріп, Қазақстан Республикасының президенті атанды. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Сондай-ақ жиында Қасым Жомарт Тоқаев Нұрсұлтан Назарбаевтың ел тарихындағы маңызды рөліне тоқталды. Елбасының сарабдал саясатының арқасында тәуелсіз мемлекетіміздің әлемдік аренадағы абыройы артқандығын айтты. Осыған байланысты ұлт көшбасшысына лайықты құрмет көрсету жайына тоқталып, бірқатар ұсынысын ортаға салды. Солардың алғашқысы елордамыз Астана қаласын Нұрсұлтан деп өзгерту. Тағы әр облыс орталығындағы басты көшелерге де тұңғыш президенттің есімі берілуі керек деді. Және Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстандағы ең жоғарғы наградалар, халық қаһарманы мен еңбек ері медальдеріне лайық екендігін тілге тиек етті.
Бұның барлығы ширек ғасырдан астам уақыт бойы елімізді алға жетелеген ұлт көшбасшысына деген құрметтің белгісі. Елі сүйген, елін сүйген елбасы деп халық бекер айтқан жоқ. Сондықтан бұлар мұндай ұсыныстар залда отырғандардың зор қолдауын тапты. Олар Нұрсұлтан Назарбаевқа ұзақ уақыт қол соғып өз қошеметтерін білдірді. Әрине, еліміз тәуелсіздігін алып, етек жеңімізді жиғалы бері, естіп, біліп келе жатқан жалғыз көшбасшымыз Нұрсұлтан Назарбаев болды. Оның елімізді гүлдендіруге қосқан еңбегі орасан зор. Бүгінде отандастарымыз тұңғыш президенттің атқарған істерін, мемлекетті дамудағы өлшеусіз еңбегін саралап, елбасының арқасында еліміздің жеткен жетістіктерін тілге тиек етуде. Осы ретте бүгін біз студиямызға өз пікірмен бөлісуге солтүстік Қазақстан облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ескендір Елеусізовті шақырдық. Сұхбатымызды хабарымыздың келесі бөлігінен көре аласыздар. Ескендір Есмағұлы, студиямызға қош келдіңіз. Нұрсұлтан Назарбаев елімізді 30 жылға жуық басқарған екен. Елбасының ең алғаш сайланған кезі есіңізде болар. Сол уақытта еліміздің жағдайы қандай болды? Халық оған қандай үміт артты? Мен енді ол кезде ескалатын болсам, ол кезде сапқоз дейді ғой. Сол сапқоздың директор едім, Балғабешенко сапқоз деген Жамбыл ауданында болды, бір үлкен сапқоз болды. Менің бір айта кететін жағдайым, сол кездегі барлық өзгерістерге, барлық бір жиындарға елдің енді егемендігі жаңалып атқан кез ғой, сондықтан мынау социализмнің іріншіне экономикаға көшу керек болды дағы президент мысалға ауыл шаруашылығының басшыларын болсын, жалпы басшыларды жиі жинайтын. Ал менің есімде бір қалғаны, 1992 жылы мынау тәуелсіздігіміздің бір жылдығын атап өттік. Мен сонда соған қатыстым, қатысып қана қойған жоқпын. Мені осы Солтүстік Қазақстан облысының делегациясынан президиум отырғызды. Сонда бір есте қалатын жағдай, сол атап өтілді тәуелсіздік күні. Осындай енді жағдайлар болды. Ол кісі 30 жыл өзіңіз жаңа айтып өттіңіз ғой, басқаның уақытында арасында да мінекей уақыт деген зымырап өтіп жатыр. Кеше ғана болған сияқты жағдай еді. Тәуелсіздік алған кезімізде, бұрыннан бабаларымыз аңсап кеткен тәуелсіздік бірінші кезде сол халықта бір эйфория деген сияқты, сонда тәуелсіздікке қол жеткіздік ау деген сияқты. Бірақ мынау тәуелсіздіктің екінші жағы, бұрынғы совет үкіметінің құрамында болған мына экономикалық барлық қарым қатынас болған, соның бәрі бір мезетте үзіліп қалғаннан кейін өте бір қиын жағдайлар болды енді. Оның үстіне біз одан кейінгі теңгемізді ауыстырдық деген сияқты, осының барлығы халықтың тұрмыс жағдайына әсер етпеді деу қиын. Ең бір ауыр кезеңдер болды бұл, ол кезде. Мынау бұрыннан істеп келе жатқан предприятиялар тоқтап қалды деуге болады, халық жұмыссыздық көбейді деуге болады. Сондай бір шарасыздық кезде біздің енді елбасының бір айта кететін жағдайымыз сол кезде сол барлық ауыр жүкті өзінің мойнына артып, бірінші президент, сол алдағы болашаққа үміті зор болды ол кісінің. Сол өзінің сенімділігі, мен ойлаймын, осы халыққа оң әсер етті. Халық ол кісіге сенді. Алдымызда енді былайша айтқанда болашақ жақсы жағдайлар күтіп тұрғанын деген сияқты. Соңдан халық ол кісінің соңынан ере білді, ол кісінің айтқанына сене білді. Бүкіл болған сол кездегі реформаларға, міне өз басымыз мінекей енді сол сапқоздың директоры болды деп отырмыз ғой, енді біз үйреніп қалған. Ол кездің системасы кішкене басқалау болған. Ал егер рыночный экономика, ол енді частный собственность, жекешелендіру деген сөз болды. Соған кейде көбіне көп қарсы шыққандар деп айтуға болмайды, соған сенбегендер де болды. Бұл қалай болады екен, артын күте тұрайық деген сияқты жағдайлар болды. Сондықтан ол кісінің сол кездегі өзінің, енді бүгін қарап отсақ, ол кісі мен дейді бір шешім қабылдаудан бұрын барлық сырт елдің экономикасының осындай жағдайдан өткен елдердің жүріп өткен жолын
оқыдым, білдім, шақырдым, ақылдасым деген сияқты сөздер айтып отыр ғой, расында да. Қазақ айтады, жеті өлші бірге істей ма? Иә, сол сияқты ол кісі сол істеген істеді деп ойлаймыз бүгінгі күні, өйткені мына 30 жылдан кейін кейінгі көзді салсақ, осы біздің елдің жүріп өткен жолы ғасырлар бір ғасырда жүріп өтетін басқа уақытта жолма деп ойлаймын өзім. Өйткені бірден осы мінекей мынау 95-ші жылдары мен Пресновка ауданының әкімі болып бардым. Сол кезде ең бір уақыттың қиын кезеңі болды. Өйткені мынау жұмысшыларға беретін жалақы болмады. Мына пенсионерлерге 6 айлап, 5 айлап пенсия берілмеді деген сияқты. Иә, біздің ауданның әкімі есебінде таңертең келіп жұмысқа анау аппаратты жинап, сосын енді соцзащитаның бастықтарын жинап, кімге пенсия береміз осы жолы? Міне, мынау кісі, мынау ақсақал 4-5 ай бұрын алған, бұл шылай тұрады. Міне, мынау 5 ай алмаған, 6 ай алмаған пенсионерге берейік деп, біз жұмысымызды содан бастайтынбыз. Енді оны қалай бүгінгі күні қиын заман деп айтып басқа? Өйткені сол кездегі экономиканың жағдайы солай болды. Біздің енді мынау аяқтан көтеріліп кішкене өз-өзімізге келгеніміз сол 96-97 жылдардан былай қарау, енді кішкене халықта сосын мынау уже мынау жаңа болып атқан экономикаға былай бейімделіп дейміз бе? Иә, сосын енді бүгінгі күні қарап отыратын болсақ, ол кісінің ана жолы бір сөзінде айтып отыр, біз өте бай елміз, жердің астындағы байлығымыз мол. Иә, бірақ соны шығарып қажеттілігімізге жарату керек болды. Ауыл үшін ақша керек болды. Ақша ол инвесторларда болды. Оларды бізге елімізге тарту керек болды. Оларды мысалы көндіру керек болды. Солар келіп өз ақшасын, қаржысын салып, сол мұнайымыз болсын, теміріміз болсын, басқа жағдайлар болсын, соны іске жарату үшін ол кезде ақша керек болды. Сол кісінің бұгісінің енді мен даналығы деп айтуға болады. Сол инвесторларменен сөйлескенде соларды мысалға әкелу үшін, солардың сенім, мына біздің елге, мемлекетке сенім арту үшін бұл кісінің істеген жұмысы өте зор болды. Бұл кісіге сенді мынау шетелден келген жалпы шетелдің үлкен-үлкен кәсіпкерлері деп айтуға болады. Мінекей айта берсек, бұл жерде бұл кісінің осы 30 жылда істеген жұмысы, мінекей сіңірген еңбегі халыққа, мен айтар едім, ең бір басты бұл кісінің істеп кеткен жұмысы, өзі де айтады, бұрын біздің басымызда болмаған мынау 9-ші орын аламыз дейміз ғой, жер көлемінен осы шекарамызды шегелеп берік деп кеше Қасым Жомарт Тоқаев айтып отыр. Иә, басты сол кісінің бір үлкен істеп кеткенісі шекарамызды біздің мынау дүниежүзілік заңдарға сәйкестендіріп, шегелеп, бекітіп, соны қағаз жүзінде мінекей бекітіп кетті деп. Арасында да ол үлкен жұмыс. Ал бүгінгі күнгі Қазақстан мінекей айналамыз бүкіл біздің жақын отырған мемлекеттермен шекарамыз бар, мінекей дербес егеменді ел болдық деп айтуға болады. Ол бір ғана қыры, енді бұл кісінің айта беретін болса, басқа да жағдайлар енді өзіңіз білесіз. Мынау сол егемендіктің алғашқы жылдарында бұл кісі айтты, ең бірінші экономика, содан кейін политика деп. Енді арасында да қандай политика болуы мүмкін, егер экономикасы жүрмей жатса, халық аш-жалаңаш болып жатса, алатын жалақысы, отыратын баспанасы болмаса деген сияқты. Сондықтан барлық күш жігерді бұл кісі сол экономиканың өсуіне жұмсады. Бүгінгі күні Құдайға шүкір деп айтуға болады. Біз алдымызға ең бірінші 30-50 елдің, одан кейін 30 дамыған елдің қатарына қосыламыз деп өзімізге міндет қойдық. Сондай программа болды елдің басында, елдің дамуында. Бүгінгі күні 50 елдің қатарына қосылдық деп отырмыз. Барлық көп енді көрсеткіштер арқылы. Ал енді ол бұл экономика жағынан, ал жалпы алғанда бізде мынау Совет үкіметінің құрамында болғанда енді бізде шетелге шығып жүрдік қой кейбір моменттерде. Сонда Россия, Совет үкіметі деп солай ғана білетін, бұл Қазақстанның барын біреу білсе, біреу білмейтін деген сияқты. Осы кісінің қажымай, талмай еңбек етуінің арқасында шеттерге шығып, шетелге шығып, шетелдің үлкен
башыларын өзімізге шақырып, соның арқасында бізді бүгін мінекей әлемде Қазақстанды танымайтын, білмейтін ел жоқ деп айтып болады. Бұл бір екінші үлкен халықтың алдында, мемлекеттің алдында істеп кеткен біздің елбасының жұмысы деп айтуға болады. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, елбасының бас болуымен еліміз талай жетістіктерге қол жеткізді деп. Енді десе де соның ішінде сіз үшін ең ерекшесі қандай болды? Енді оны расында да айта берсе, экономика болсын, мына енді білім жағдайы болсын, денсаулық саласында болсын, барлық салада бізде өсіп өну бар ғой, ілгерілеу бар. Ілгерілеу. Мен баста осы жаңалығым, баста біздің біз үшін мына біріншіден біздің егемендік алғанымыз деп ойлаймын. Өз алдымызға мемлекет құрып, өз алдымызға ел болып, өз алдымызда мысалы туымыз бар, гимніміз бар, ел таңбамыз бар деген сияқты, ел басы бастаған еліміз бар деген сияқты. Ол енді мана басында да әңгіме айттық қой, ата-бабамыздың аңсап кеткен көп ғасырлар бойы, көп жылдар бойы, анау Қазақ хандығы құрылғаннан бері, солдан аңсап кеткен жағдай ғой. Осыған мінекей біз қол жеткіздік. Айғай шусыз, ешқандай соғыссыз деген сияқты. Осы өзінің егемендік жолында, былай бүгінгі күні даже историяда қарап отыратын болсақ, қаншама халық, қаншама адамда ұлттар бар, егемендігін ала алмай жүрген, сол үшін қырылып, соғысып, осы күнге дейін не жері жоқ, не мемлекеті жоқ деген сияқты. Соған қарағанда аз ғана атты бөлінуіміз ғой, енді біз көп деп айтуымызға болмайды. Бүгінгі күні Құдай қаласа 18 миллион деп отырмыз. Оның ішінде енді біздің қазақтар 10 миллионның ар жақ бер жағында. Сол мінекей еліміз бар, жеріміз бар, мемлекетіміз бар, үлкен ел болдық. Соған біз тәуелдігіміз керек деп ойлаймын. Ең басты құндылығымыз, ең басты жағдай осы деп ойлаймын. Ол экономикада болады, өспей жатқан, жетіспей жатқан жетістіктер ол болашақта біртіндеп жолға қойылады деп есептейміз. Өйткені көз алдымызда ғой, мінекей айттық әлгі 90-шы жылдардың басында экономикамыз солай еді деп, бүгін Құдайға шүкір біз бір дамыған елдердің қатарында жүрміз. Барлық жағдайымыз бар деген сияқты. Осы кейінгі жылдардың өзінде кейде ойлайсың, анау құрылыс жағдайында болсын, жол салу жағдайында болсын, кеше сол анау елбасы да айтып отыр, осы пәленбай 1000 километр жол салынды, пәленбай шаршы метр үй салынды деп. Ол мынау совет үкіметі кезінде болмаған жағдай ғой, болмаған жағдай ол кезде. Ал енді мінекей осының бәрі бүгінгі күні кәдімгі бір түстегідей болған дүние өңді жүріп жатқан жағдай болып отыр ғой. Соған біз тоже мінекей Қазақстан халқы, қазақ халқы төбедеуіміз керек, елбасыға рахмет айтуымыз керек. Ол енді кешегі ауысқанда анау болып жатқан президентіміздің аузынан шықты, екінші президенттің Тоқаев мырзаның рахматын айтып жатыр. Мен ойлаймын, біз елбасыға көрсететін құрметіміз, елбасыға жасайтын жағдайымыз әлі алда деп, ол кісінің барлық еңбегін жүріп отқан жолын саралайтын уақытта алда деп айтуға болады. Қазақ халқына, бүгінгі қазақ мемлекетіне ол кісінің сіңірген еңбегі, мен ойлаймын, өлшемсіз деп. Сіз жалпы осы елбасының өкілеттігін тоқтату жайлы шешімін қалай қабылдадыңыз? Бұл енді расын айтқанда күтіп едім деуге болмайды. Расында да сол әлгі кешкі жетіде ол кісі телевизордың халқына обращение жасап өзінің мәлімдемесін жасады ғой. Біртүрлі сондай жағдайда болдық, енді оны шынын айту керек. Біз оны күткен жоқ едік, бүгін ертең болады деп. Бірақ енді бір уақытта болатынын білетін біз, енді бәріміз пенде болғаннан кейін, жас келгеннен кейін деген сияқты. Бірақ бүгінгі күні біз сол елбасының жағдайына қарап, жүріп тұрысына қарап, бейл өзіңіз білесіз, әгі өңірде форумда болғанда біздің сол кісімен кездесуге сондай бір құрметке ие болдық. Сонда қарағанда ол кісі өте бір сондай не әлі күші бар, мығым, жұмыс істелетін жағдайы бар деген сондай енді впечатление болды бізден ол кісі. Сондықтан мен өз қарабасым осы бүгін кешегі күндері күткен жоқ едім. Но бірақ ең үлкен мысалы саясаткер есебінде ол кісі өзі айтып отыр ғой, 30 жыл ел басқарғаннан кейін осы бүгінгі жеткен жетістігіміз үшін ол кісі
ары қарай оның дамуы үшін, осының мінекей сақтау үшін, елдің ішінде бірлікті сақтау үшін ол кісі жауапты. Мен даже бүгінгі күні анау президенттен кеткен күннің өзінде ол кісі ар жағын ойлап отыр, елдің қамы деп ойлап отыр. Осы мынау өзі биліктің өзін берудің өзі де, мынау соның жағдайын келтірудің өзі де ол кісінің тереңнен ойлап, мына Қазақстан халқының болашағын ойлаған деп ойлаймын. Сондықтан да бүгінгі күні президенттікке Тоқаевты әкелу, ол кісінің мысалға үлкен саясаткер екенін біз бәріміз білеміз. Мен ойлаймын, елбасының мынау өзінің істеп кеткен жұмысы ары қарай ілгерілеп, дамып деген сияқты елдің бүтіндігін ойлайтын адамның кісі деп ойлаймын. Сондықтан өте дұрыс шешім, уақытында шыққан шешім деп. Біз енді расында да елбасы біздің әр уақытта біз ол кісіден бір жаңалық күтіп жүреміз ғой. Иә, ол кісі қандай шешім қабылдамасын, дұрыс шешім екенін білеміз. Оның өзі міне 30 жыл ел басқарғанда біз оған енді көзіміз жетті деуге болады. Сондықтан бұл да шешімі, мен ойлаймын, өте бір мынау саясаткер тек қана әгі ел көлеміндегі емес, былайша айтқанда мировой масштабе саясаткердің істеп кеткен жұмысы деп ойлаймын. Сондықтан біз, мен өз қара басым ол кісіні тыңдағаннан кейін, осы кешеден бері мінекей осы жағдай болып жатқаннан кейін өз қара басым ол кісіге ризамын. Ризамын. Иә, сондықтан да ол кісіге көрсетіліп жатқан құрмет орынды деп есептеймін. Ескендір Есмағұлы, енді студиямызға келіп, пікіріңізбен бөліскеніңізге рахмет. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Сау болыңыз. Рахмет. Тағы осы аптада Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Жеңіс Қасымбек елордада орталық және жергілікті атқарушы органдардың 2019 жылғы су тасқыны кезеңіне дайындығы мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Қазгидромет мамандарының болжамына сәйкес еліміздің кейбір өңірлерінде су деңгейінің көтерілу қаупі байқалады. Мұндай жағдай әсіресе Қарағанды, Ақмола, Солтүстік Қазақстан, Батыс Қазақстан, Қостанай облыстарында сақталған. Жиында сөз алған Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккердің айтуынша, соңғы екі аптада ел бойынша 675 километр арық пен арнаны тазалау жұмыстары жүргізілген. Елді мекендерден 2 миллион 160 мыңнан астам текше метр қар шығарылыпты. Алматы, Ақмола, Ақтөбе, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қарағанды, Қызылорда, Павлодар, Солтүстік Қазақстан және Түркістан облыстарының автокөлік жолдарында 16 874 су өткізгіш нысандар тазартылған. Алда жалда апат бола қалса, құтқарушылар да сақадай сай отыр. Оңтүстік өңірлерден Ақмола, Солтүстік және Батыс Қазақстан облыстарына жөнелтуге жоспарланған құтқару отрядтарының күштері мен құралдары есептелген. Владимир Беккер жалпы азаматтық қорғау органдарының барлық бөлімшелері қауырт маусымға толық әзір деді. Еліміздегі барлық су қоймалары тексеріліп, мамандар жағдайды күн сайын бақылап отырады екен. Осы ретте премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек тұрғындарды хабардар ету жұмыстары да ақсамауы тиіс дегенді тілге тиек етті. Жалпы наурыз айының 3-ші 10 күндігінде қар әсіресе тез еріп, қауіп күшейе түседі. Сондықтан алдағы уақытта жауапты ведомство өкілдері өңірлерді аралап, су тасқыны маусымына дайындықты байқауы тиіс деген премьер-министрдің орынбасары аймағымызға келіп, қауырт науқанға деген әзірлікті қарады. Алдымен вице-премьер Шалақ ауданына қарасты Сергеев су қоймасында болып, ондағы жағдаймен танысты. Бұдан соң Жеңіс Қасымбек тікұшақпен өткен жылдары Петропавлдың су басқан шеткері аудандарын аралап өтті. Кейін мейман атпасын Қызылжар ауданындағы Новоникольское селосына бұрды. Елді мекенде теріскейлік дихандармен кездесіп, егіс жұмыстарына дайындық барысын пысықтады. Осы аптада еліміз жалпы түркі жұртшылығы үшін мерейлі мереке әз наурыз тойланды. Өңірімізде ұлыстың ұлы күнін мерекелеу көрісу күнінен басталды. Содан бері теріскей жұртшылығы түрлі шаралар ұйымдастырып, жыл басын ерекше атап өтуге тырысты.
Мемлекеттік қызметшілер күнделікті қазақтың ұлттық киімдерін киіп, салт-дәстүрлерді жаңғыртса, әз наурыз түрлі кәсіпорындар мен ұйымдарда да тойланды. Мереке күндері облыс орталығында өткен шаралар жайлы әріптестерім баяндасын. Қалың қыстан аман шығып, көгілдір көктемнің нұрына бөлініп, жаңа жылда қарсы алу мерекесінің Қызылжардағы ауқымын көзбен көрмесі, сөзбен жеткізу мүмкін емес. Жұртшылық ұлыстың ұлы күнін ұлықтау үшін басталанға ағылды. Ал тамашалайтын дүние мұнда жетерлік. Ұлы көш сахнаға қарай беттеп келеді. Бөрікті ер жігіттер, кимешек киген әжелер, тұлпар тізгіндеген бозбала бой жеткендермен қыдырата. Жұртшылықта келіп жеткен әзнаурызбен құттықтап жатыр. Жалпы ұлттық мейрамда өңір басшысының атынан орынбасары Мадияр Қожахмет те бұқараға игі тілек жолдады. Наурыз мерекесі ата-бабаларымыздан қалған асыл мұралардың бірі. Халқымыз бұл күні жаңа жылдың басы деп санаған. Адамзат та, табиғат та осы күні жаңарады. Наурыз мерекесі татулық пен бірліктің күні. Жүзде аса ұлыс пен ұлт тұратын біздің еліміз үшін бұл Наурыз мерекесі аса маңызды мерекелердің бірі деп санауға болады. Бұл күні тек қана осы алаңда емес, біздің облысымыздың әр ауылында, әр алаңдарында осында үлкен тойлар өтіп келе жатыр. Қазаққа тән дархандық пен өнерпаздар домбыраны күмбірлетіп, ән шырқап бибелеп жаулықтылар, шашу шашып мәресәре, балалар алты бақан тебуде. Басталанға келген қалалықтар той томалақта осылайша сауық сайран құрып жатыр. Көңіл күйім жақсы, бәрі оңды, күннің көзі жарқырап тұр мінекей. Ақ мол боп, тек осылай ойын қызықпен жүре берейік. Тоғызмалақ. Күрес, алты бақан, тағы басқа қазақтың ұлттық ойындары ойнатылуда, маған ұнауда. Міне мен бүгін балаларыммен, немерелеріммен мына Наурыз мерекесін мейрамдап жүрміз. Еліміз тыныш болсын, ең бастысы денсаулық болсын. Елбасымызға рахметімізді айтамыз. Және жаңа президентімізді сүбелі елімізге өзінің үлесін қосып, Нұрсұлтан Әбішұлы құсап еңбек етсін дейміз. Оңтүстік Астанадан келген ұйғыр өнерпаздары да жүрек жарды тілектерін жеткізуде. Алматының атынан, осы біздің ұйғырлардың атынан Наурыз мейрамы құтты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, басымыз ашық болсын, Наурыз құтты болсын. Жерлестеріміз ғана емес, шетелдіктер де жүр мұнда. Сильванус Апот, кениялық жігіт, Петропавлдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде сабақ береді. Ұлттық мейрамымызға ортақтасып жатқанына ол ерекше қуанышты. Наурыз жайлы көп нәрсе білемін. Естуімше, бұл қазақ халқы тойлайтын жаңа жыл. Көктемнің бастауы. Мерекеден алып жатқан әсерім керемет. Қазақтардың тойшылық халық екеніне көзім жетті. Палауды да дәмдетіп әзірлейді. Басталанға жеті бірдей киіз үй тігілген, әрқайсысы ұлы далаға тән жеті қырдың біреуіне арналыпты. Мәселен, мұнда ежелгі Қазақстандағы металлургиямен танысуға болады. Тағы ұлы жібек жолына түркі әлемінің бесігі саналатын Түркістанға аң стилімен алтын адамға арналған шаңырақтар да бар. Кіріп көрем десең, мархабат. Ал шеттегі мына киіз үй алма мен қызғалдаққа арналған. Асқақ Алатаудың баурайы олардың тарихи отаны екені ғылыми тұрғыдан дәлелденген. Сондықтан бұл да ұлы даланың жеті қырының бірі. Бүгінде қызғалдақтың жүзде жуық түрі бар. Ал бізде Қазақстанда 37 қызғалдақ өсіріледі. 2018 жылы Алматы қаласында көктемгі гүлдер фестивалінде президент Назарбаев қызғалдақ ұсынылған болады. Сонымен қатар Голланд селекционерлері Қазақстан Республикасы деген тағы бір жаңа сортын шығарды. Және Қазақстанда жалпы 48 алманың түрі өсіп өндіріледі. Соның міне біз 7 түрін осы дастарханымызға безендіріп әдемілеп қойдық. Жеміс пен қыр гүлінің неше түрлі сұрпы бар мұнда. Киіз үйге кірген жамағат өзін Алатау бөктерінде жүргендей сезіне алады. Олар Алматының апортын жинап, алма ағаштардың арасында суретке түсіп әлек. Ал бұл шақта сыртта мейрамның нағыз қызған шағы, бірі концерт тамашалап жатса, екіншілері дәмнен ауыз тиюде. Ұлыстың ұлы күні әр қазақ үйіне келген қонағын тойдыртып жіберуі тиіс. Мейманға тәтті ұнтақтан тарту ету міндет. Қызылжарлықтар да бұл дәстүрден жаңылмақ емес. Сондықтан қалалықтарға бүгін деген қалау мен Наурыз көже үлестірілді. Нас болсын.
Желестерімізге арналып 3 тонна палау мен 700 келі бауырсақ және 300 литр наурыз көжі әзірленіпті. Бір сөзбен айтқанда қызылжарлықтар наурызды бар сән салтанатпен қарсы алды. Жұртшылықтың көңіл күйі керемет, күнде шайдай ашық. Биыл ұлыстың ұлы күнін солтүстік қазақстандықтар наурыздың 14-нен қайта жаңғырған көрісу мейрамынан бастап атап өтуде. Қаһарлы қыстан аман шыққан теріскейлік жұртшылық бір-біріне қонаққа барып, мұсылман күнтізбесіне сай жаңа жылға дайындық жүргізді. Бірақ ауа райы әз наурыздың келгенін енді ғана сезгендей, таңсәріден күн шуағын шашып, нұрымен барша теріскейді бөлеп тұр. Күн мен түннің теңелім жан дүниені тірілткен қытымыр қыстың аясынан құтылып, алдағы шуақты күндерден үміттендірген наурыз мерекесін қала тұрғындары орталық алаңда да дүркіретіп тойлап жатырым. Мұнда тойшыл қауым үшін ақшаңқай киіз үйлер бой көтеріп, этно ауыл орын тепкен, еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін қазақтың ұлттық ойындарын ойнап, кіл мықтыны анықтауда. Ал күннің екінші жартысында шаһарлықтар үшін ретро-дискотека ұйымдастырылмақ. Көтеріңкі көңіл күймен шаһарлықтар ұйымдастырылған әрбір шараға атсалысуда. Бірі спортқа деген бейімдіктерін көрсетіп жатса, енді бірі әсем әннің ырғағына билеу үстінде, ал ұлттық құндылықтарға қанығамын дегендер үшін киіз үйлер тігілген. Шаңыраққа кіріп, қазақ халқының салт-дәстүрлері және әдет-ғұрыптарымен танысуға болады. Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледж студенті Гүлбақыт Жүніс болса, келушілерге құрақ көрпе тігу жайын айтуда. Бойжеткен 15 жасынан бастап қолөнерге ден қойыпты. Бұл іске бұрымдыны ақ жаулықты әжесі баулыған екен. Ананың қасында өскен Гүлбақыт алдымен ою-оюды үйренсе, кейін жастық пен көрпе жасай бастаған. Оюдың суретін салып, пішіп, әдемілеп қырқып, жастық немесе көрпеше төсектер тігуімізге болады. Әрбір қыз жасай алады деп ойлаймын. Бір көрпені немесе бір жастықты жасауға 15-20 минуттай кетеді. Тез-тез қимылдаса, әрине, былай байыппен, асықпай, өзі ынтасымен жасаса, 1 сағат, 2 сағаттай кетеді. Менің әжем 15-20 минутта жасайды, мен өзім шыны керек 1 сағатта жасаймын. Тағы гуманитарлық колледждің білім алушылары жиналған қауым үшін қыз ұзату мен үйлену тойы сияқты қазақтың салт-дәстүрлерін көрсетті. Кейін қара жорға биін билеп көрермендердің таңдайын қақтырды. Химаншу Горда әз наурызды алғаш рет тойлау үстінде Үндістаннан білім қуып келген студентті барша ұлт өкілдерін біріктірген мейрам таң қалдырып, әсіресе ұлттық тағамдардың дәмі тіл үйретті дейді азамат. Орталық алаңға келгенде барлық теріскейліктер мені мерекемен құттықтай бастады. Ерекше сезімдемін. Өте жарқын әрі көңілді мейрам екен. Барлығы ән айтып бивелеп жүр. Үндістанда түрлі мерекелер өте жиі өткізіліп тұрады. Атамекеннен жырақта жүргенім сезілмейді де. Айта кету қажет, биыл ұлыстың ұлы күні біздің Холи мерекесімен тұспа-тұс келіпті. Жарқын бояулар мейрамын осылайша көңілді тойлап жатқаныма қуаныштымын. Әрбір отбасын жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Ұйымдастырылған концерттік бағдарлама кейін караокеге ұласты. Мұнда әрбір қазаққа таныс әндер шырқалды. Осылайша наурыз мерекесі тағы бір мәрте барша жұртшылықтың басын қосты. Тойшыл қауым бір-бірін мейраммен құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Қуанышты сезімдерін қала тұрғындары біздің арнаға да жеткізді. Бұл жақсы күн. Алла тағала осындай аспанымыз ашық болсын, осылай дендеріміз сау болсын. Наурыз мерекесі қазақтың төл мерекелерінің бірі. Ерекше жаңа жыл болып есептеледі. Сондықтан барша қазақстандықтарды наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңыз амандық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бүгін біз үйде наурыз көжі істедік. Ет асып жатырмыз, қазір қонақтар үйге келеді. Міне наурыз мерекесіне құдағиларыммен, внучкаммен, қызыммен, мына апалармен бәрімен келіп осылай тойлап жатырмыз. Бәрі жақсы, осындай қызық бола берсін. Әз наурыз мерекесінде тәртіп сақшыларынан құралған өнер ұжымдары күмбірлеген күйлерін орындап, тамылжыған әндерін асқақтата шырқауда. Полиция департаментінің басшылығы әз наурыз мейрамын бұл жолы қаладағы жұмысшы кентінде тойлауды жөн көріпті. Мерекелік шараға шамамен 200-ге жуық полиция қызметкері атсалысқан екен. Жұмысшы кентінде өткізу себебі полиция департаменті бастығының халықпен кездесуінде солардың өтініштері болып еді. Осы жұмысшы кентінде бір наурыз өткізсе деген. Соны бүгінгі күні полиция департаменті және қалалық басшылық осы халыққа деген бүгін наурыз мерекесін атқарып жатыр. Бұнда киіз үй құрылып, халыққа деген наурыздың құрметтері жасалып жатыр. Полиция департаментінің атынан, қызметкерлерінің атынан елімізге тыныштық тілейік, халқымызға амандық тілейміз. Әрбір шаңырақта ақ мол болсын, әрбір шаңырақтың аңсаған армандары орындала берсін.
Бүгінгі тойды маңға жиналған қауымға келін түскінді өткізілетін салттың бірі беташар рәсімі көрсетілді. Дәстүр бойынша той алдында келіннің бетін ешкім көрмей өтейіз. Сондықтан екі абысыны жас қыздың алдынан орамал жауып ортаға алып шықты. Беташар жасалған соң келінге ата-енесі мен үйші туған туыстары таныстырылады. Бұл рәсімді өткізетін адам олардың беделін маржан жырмен айта отырып, әрқайсына жекелей сәлем салғызған. Концерттен бөлек алаңда ақшаңқай киіз үйлер қазғатар тізілген. Балалар алтыбақан теуіп, асу ойнап, мәре сәре болса, үлкендер жағы ұлттық ойындарға қатысты. Жілік сындыру қазақ жігіттерінің қайрат күшін сынайтын дәстүрлердің бірі. Мұнда күшпен бірге айла тәсілді де қолдануға жет. Әр қатысушыға бір мүмкіндік беріледі. Оны 61 жастағы қала тұрғыны жақсы пайдаланып, жілікті бір ұрғаннан қақ бөліп тастады. Сондай-ақ гір көтеруден де жарыстар ұйымдастырылды. Ерлермен қатар бұл сайыста өз бағын нәзік жандылар да сынап көрді. Наталья Нохрина аталған спорт түрімен 6 жыл көлемінде кәсіби түрде айналысады екен. 16 келі гір тасты 24 жастағы Наталья еш қиындықсыз көтеруде. Мен үшін бұл жарыс өте жеңіл болды. Сайыста бізге 1 минут уақыт берілді. Мен осы жолы гірді 33 мәрте көтердім. Ал қарсыласымның нәтижесі менен 5-ге төмен. Ал мына жерде тәртіп сақшылары аңқыған иісі мұрын жаратын дәмді палау әзірлеуде. Қазанда бабымен пісіп жатқан өзбектің ұлттық тағамынан ауыз тию үшін тұрғындар кезекте тұр. Мерекеге келген меймандарға үш шатыр құрылып, ұзыннан ұзақ дастархан жайылды. Тұрғындар тәтті бауырсақтан дәм татып, самауырда қайнатылған ыстық шай ішті. Концерттік бағдарламаны тамашалап, ойындарға қатысқан жерлестеріміз мерекелік шараға тәнті болды. Бүгінгі мереке өте жақсы өтіп бара жатыр. Концерт өте көңіл күйіміз жақсы. Бүкіл қазақстандықтарды Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін. Қазақтың дәстүрін көрсетіп, осы Наурыз той қалай өтті, Наурыз көші дағы болды, бәрі дағымдар көп болды, бәрі жақсы өтті деп ойлаймын. Сондай-ақ мерекелік шара соңында тәртіп сақшылары көп балалы аналар, тұрмысы төмен отбасылар мен зейнеткерлерге арнап шағын сый сияпаттарын тарту етті. Көктем келісімен барша жұрт Наурыз мерекесін ерекше күтетіні жасырын емес. Өйткені елімізде ұлыстың ұлы күнін думандатып тойлау әдетке айналған. Өңірімізде қалыс қалып жатқан жоқ. Биыл мейрамды тойлау айдың 14-інде басталған болатын. Ал негізгі шаралар кешеден бері өтіп жатыр. Бүгін шаһарымыздың бас алаңына келгендер, мұнда тігілген ақшаңқа киіз үйлерді аралап, концерттік бағдарламаны тамашалай алды. Олар үшін сахнада эстрадамыздың жарық жұлдызы Нұрлан Абдуллин өз өнерін көрсетуде. Әнші өңірімізге жиі келеді. Өйткені солтүстік қазақстандық көрермен әрқашан ерекше жыл қабылдап, зор қошемет көрсетеді дейді. Сондықтан ол аға буын өкілдері де жастар да тыңдайтын бірнеше әнін шырқап, жиылғандардың көңілін бір серпілтіп тастады. Концертті тамашалауға келгендер сүйікті әншісімен суретке түсіп, эстрада жұлдызының құттықтауына қарық болды. Ұлыстың ұлы күні, Наурызымыз құтты болсын. Не дейміз, ауыз біршілік болсын, аманшылық болсын. Еліміз аман, жерімізде тыныштық болсын. Елбасымыз аман болсын. Бұндай ұлы күндерінде тек бір-бірімізге жақсылық тілейік. Жақсылығымызды асырып, жамандығымызды жасырып дейді ғой енді. Ауыз біршілікте болайық ағайын. Барымызға тәубе шүкір қылайық. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын. Алаңда тойшылап жүрген жұртқа өңіріміздің өнер ұжымдары да ән жырдан шашу шашып, мереке көркін қыздыра түсті. Сондай-ақ шаһарымыздың бас алаңына жиылғандарға бұл күні қызғалдақтар таратылды. Осылайша Богатырский продукт серіктестігінің өкілдері өңіріміздің қыз-келіншектерін мерекемен ерекше құттықтауға тырысқан. Қызғалдақтарды аламын дегендер ұзын-сонар кезек құрды. Сөйтіп 10 мың дана гүл өз иелерін тапты. Ал мына жерде үлкен кіші бүркіт тазымен суретке түсіп жатыр. Оларды көкшетаулық Оралбек Хапсалам алып келген. Әсіресе Лашын есімді 3 жасар құс көпшіліктің назарын өзіне аударуда. Хапсаламдар отбасы ата-бабаларының жолын жалғап, жеті қазынаны күтіп баптауды бұрыннан қолға алған. Бүркітпен тазыларын үнемі аңаулауға шығарып, жарыстарға қатыстырып тұрады екен. Ал құсты осындай жерлерге әкелгенде қауіпсіздік үшін томағасын тастамайтын көрінеді. Қазір көзін шешсек, салафандар үшін қоян деп ойлап қалуы мүмкін. Тыныш отырмайды да секіреді.
Сол үшін қауіпсіздік үшін тыныш отыру үшін кигізіп қоямыз. Таза ет береміз, бүлінген ет жемейді, таза береміз күнде-күнде. 500 граммдан беріп отырамыз күнде-күнде. Өзінің орны бар, тұратын жері бар, таза сақтап отырамыз. Биыл Наурыз мерекесіне орай 5 күндік демалыс берілген. Сондықтан алаңсыз қыдырып жүрген солтүстік қазақстандықтар бір-бірін мейраммен құттықтап жатты. Наурыз мейрамы құтты болсын, ақтық мол болсын, қорада малымыз аман болсын. Бәріңізге жақсылық тіледім. Қызыл жарлықтарды шын көңілмен осы ұлыстың ұлы күнін Наурыз мерекесімен құттықтағым келеді. Сіздерге тілейтінім мол бақыт, ашық аспан. Осы біздің қазақ халқымыз әрдайым осындай өзінің адамгершілік, осындай жақсы ниеттерімен қарсы алып, барлықтарда бейбітшілікте өмір сүре берсін дегім келеді. Концерттер бәрі болды, жақсы. Көңіл күйіміз не жастарға істеген бәрі, мейрам бәрі жақсы. Осылай біздің қылжарымыз осылай өркендеп өсе берсін. Наурыз мерекесінің туу тарихы турасында талас көп. Десе де бір белгілісі, бұл ұлық мейрамды қазақ баласы ежелден тойлап келген. Оның бірнеше мың жылдық тарих бар. Кейін өткен ғасырдың 20-шы жылдарының соңына қарай тоталитарлық жүйенің ықпалымен ұлыстың ұлы күнін тойлауға тыйым салыныпты. Осылайша көп жылдар бойы ұмытылып, сынын жоғалтқан мереке тек 1988 жылдан бері қайта жаңғырып, Наурыз мейрамын тойлау дәстүрі өз жалғасын тапқан. Ал 1991 жылы 15 Наурызда әз Наурыз мемлекеттік мәртебеге ие болып, елбасы Наурыз айының 22 жұлдызын Наурыз мейрамы деп жариялады. Ал 2009 жылдың 24 сәуірінде Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев 3 күн тойлату туралы шешім қабылдады. Сөйтіп, еліміздің тәуелсіздігімен бірге қайта жаңғырған бұл ұлық мереке осы күні халықтың ерекше қуанышпен атап өтетін мейрамына айналды. Ал биыл мерекенің демалыс күндеріне сәйкес келуіне байланысты республика халқы тіпті 5 күн бойы думандатып тынығу мүмкіндігін иеленді. Жалпы Наурыз Қазақстанда ғана тойланбайды. Атап айтсақ, Әзербайжан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменистан, Ресей, Ауғанстан, Иран халықтары да қарсы алады. Ақ түйенің қарны жарылған ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы бойына барлық салт дәстүрлер мен ұлт ерекшелігін жинаған ерекше күн. Бұл күні жас кәрі бірігіп, ауыл аймақ болып тойлатады. Ал қаладағы жағдай бір бөлек. Бүгіндері шаһарлардағы көп қабатты үй тұрғындар да аулаға жиылып, мейрамды тойлауда дәстүрге айналдырған. Биыл осындай мереке Петропавлдағы 100 аулада ұйымдастырылды. Олардың бірқатарында облыс әкімі болып, халықпен бірге ұлыстың ұлы күнін қарсы алды. Дөпті үйдің. Әз Наурыз мерекесін Уәлиханов көшесіндегі 19-шы үйдің ауласында халайық дүркіретіп тойлап жатыр. Мұндағы тұрғындардың көңілі көтеріңкі. Олар таң сәріден ән айтуда, би билеуде дәм дайындап, ұлттық ойындарымызды ойнап жатыр. Наурызда үй ауласы қазақ ауылға айналғандай. Мерекеде жұрт мәре сәре, бір-бірлерін мерекемен құттықтап, иісі мұрын жаратын көл көсір дәмінен ауыз тиіп жатыр. Жалпы бұл жерде Самарқандтың көк тасы жібейтін, күн мен түн теңелетін, жер анаға жылу сыйлайтын әз Наурыз мейрамын тойлау дәстүрге айналыпты. Бұл мереке ұлыстың ұлы күні былтыр да тойланған осы аулада тұрғындарға өте ұнады. Сондықтан дәстүр бойынша биылғы жылды да біз сол мерекені жалғастырып жатырмыз. Барлық қала тұрғындарын Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Қазақ елімізде бақытты өмір сүрейік. Көп кешікпей тойдың негізгі бөлімі де басталды. Алдымен жұртшылық алдына қазақы киім киген қыздар шықты. Олар қара жорға биін билеп, думанның сәнін келтірді. Тұрған үміттер шыққанынша тоқтама, маңдайыңнан тұнықтер, биле қыздар бұратым, сауық сайран құратыр. Салт дәстүрде көрсетілді. Мәселен, көпшілікке тұсау кесер рәсімі ұсынылды. Үлкендер жағы сәбидің тұсауын кесіп, тілектерін білдіріп жатты. Наурыз жылдың басы. Жаңа жылымыз берекелі, мерекелі болсын деген ниетпен апамыз маңайды аластап та өтті. Олан ғайыр кең далама кес апатын тигізер, кеселден алас. Алас, алас.
әншілер қауымы да бейжай қалмады. Құлақтың құрышын қандыра ән шырқап жиналғандардың көңілін көтерді. Балалар да мәзмира. Олар асығатты секіргіштен секірді. Сонымен қатар аулаға келушілер қолөнер шеберлерінің жұмыстарын тамашалады. Бұл дүниелердің барлығын 9-шы және 23-шы орта мектептердің оқушылары мен Ақбота балабақшасының тәрбиеленушілері әзірлепті. Жалпы кеш терескелектерге ұнады. Жерлестеріміз ұйымдастырушыларға алғыстарын айтып, халықты Наурызбен құттықтап жатыр. Бұл ауланың адамдарына дендері сау болсын, балалары осындай қызықты көре берсін деймін, осындай тыныштық Қазақстанымыз әрмен қарай жасай берсін. Барша халықты, Петропавл халқын барлығында осы Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Әр жылы ең бастысы адамға денсаулық тілеймін, отбасында береке, бірлік болсын, жақсылық болсын әрқашан. Осындай той, домалақтар көп болсын, халқымыз жасай берсін. Наурыз мерекесін біз өте жақсы тойладық, би биледік, ән салдық, костюм кидік. Маған осы Наурыз мерекесі тойлағаны өте ұнады. Ұлыстың ұлы күнін Қызылжар тұрғын үй кешенінің тұрғындары да бірге атап өтуде. Мейрамда қалалықтар алғаш рет аулаларында тойламақшы. Екі апта бойы жүргізілген қызу дайындықтың нәтижесі осы. Ұлттық тағамдар мен түрлі тәтті дәмдіге толы дастархан жаюлы. Қазанда палау пісіп жатыр. Мерекеге ортақтасқандардың бірі Зоя Аткенова. Қарияның баласы мен немерелері басқа қалада тұратындықтан ол әз Наурызды көптің ортасында тойлап жатқанына қуанышты. Нәзік жанды дастарханға сүрленген ет, шай ішуге шиемен бал алып келіпті. Наурыз өзіміздің праздигіміз ғой, жаңа жылымыз ғой. Жаңа жыл міне, Наурызымыз қайырлы болсын бәрімізге. Бақыт әкелсін. Баршын Жүсіпованың жанұясы жаңа үйге қоныс аударғанына 2 жылдай уақыт болыпты. Бірақ әлі де көршілерімізді танып білмейміз дейді. Сондықтан Наурызда аулада тойлау туралы ұсыныс түскенде бірден келіскен екен. Отанасы мейрамның арқасында бір ауылдай тату болатындықтарына сенімді. Ұлыстың ұлы күні барлығымызға бақыт әкелсін. Осындай үйде тұрып жатқанымызға разымыз. Мынау КСК-мыздың осындай мейрам жасап жатқанына көп-көп рахмет. Білмей жатқан көршілерімізбен кезігіп жатырмыз. Мысалы, қазақтың көрісу мейрамы деген сияқты амандасып, құшақтасып келісеміз ғой. Наурыз отбасылық қана емес, барша жұртшылықтың басын бір шаңырақ астына жинайтын мереке. Балалар бірге ойын ойнап, көңіл көтеруде. Тұрғындар кішкентайлар үшін аниматорларды шақырыпты. Ал концерттік бағдарламаны ұйымдастыру жағы жергілікті өнер иелеріне тапсырылған. Жас дарындар қызылжарлықтарды мейраммен құттықтап, ән шашу орнады. Ардақтағайын, бүгінге айтарымыз осы. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Жаңару мерекесі әр шаңыраққа бақыт, шаттыға келсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.